Я знаю. Тогда. Грейдерами нормально, что ты? Грейдерами на асфальт чагарбатасың. Шымкенттік жүргізушілер көшедегі қардың тазаланбағанын айтып, шағым білдіруде. Тіпті көктайғақта жоғарға шығарды әбден әбігерге түсетінін де көріп жүріміз. Мегаполис әкімі Мұрат Айтенов бұл мәселені өз көзімен көру мақсатында әр ауданды аралап әкімдеріне ескерту жасады. Мәселен, Әл-Фараби аудан әкімі Рашид Мыңбаевқа түнгі уақытта қала көшелерін тазалап, таңертең есеп беруді тапсырды. Жиналған қарлар жолдың шетіне жиналған, соны артып қамаздармен әкетіп отыр. Еңбекші ауданда да жолдарды қар басып жатыр. Тіпті басты көшелердің бірі саналатын Тәукехан даңғылы да Ақұлпадан әлі толық арылмаған. Осылай деген шаһар басшысы Мұрат Айтенов аудан әкіміне тікелей сауал жолдады және бұл олқылықтың орнын толтыруға жетекенін ескертті. Например, ана Қаратаудың қазір ауданынан көрдім. Жердің бәрін қараға дейін тастап қойған. Яп сенді басқа шығар. Сәлем сізге. Нелер кетірсі іш көйтін ау қамоқтарды, ұчоқтарды. Сансан, чё скажете? Егіз бе, чего, насчет грейдера? Ну? Грейдер на завтра мы на первую дорогу пойдем. На день несколько раз. Чё, один грейдер? Ну, сперва же надо основные же улицы обеспечить. По чистоту. Здесь грейдер больше асфальт. Асфальт. Айта кетейік, Шымкентте соңғы аптада қаһарлы қыс күшіне еніп, ауа температурасы минус 20 градусқа дейін төмендеді. Екі күн бойы тоқтамай жауған Ақұлпа 30 сантиметрден асты. Мамандардың сөзінше, мұндай суық ауа райы соңғы рет аймақта 1974 жылы болған екен. Мөлдір Ибадуллаева, Амантай Өлбеков, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.